Бүгін осында екінші курс магистранттар шақырып жатыр. Тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылып жатқан тәрбие сағаттары бар екен. Сол сағатта бакалавр жастарға болашақта қалай әрекет етуге болады, қай жаққа жұмыс жасауға болады, немесе жұмыс жасау барысында, интервью барысында қалай сөйлесу керек, адамдармен қалай қарым-қатынас құру керек деген мақсатта соларға бағыт-бағдар беру. Қазақ халқына осы 20 ғасырда берілген тәуелсіздік бар. Тәуелсіздіктің тізгінін алған ең алғаш осы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, елбасы. Бүкіл елде, бүкіл демократиялық елдерде президент күні бар. Біздің де осы 1 желтоқсан 3-4 жылдан бері осы президент күнін тойлап жатыр. Мен шын жүрегімнен барлық осы елді тәуелсіз деп санайтын барлық азаматтарға және осымен мақтан тұтатын азаматтардың барлығына осы елбасы емес президент күнімен құттықтаймын. Барлықтарына жарқын болашақ тілеймін.